Ұлы отан соғысы кезінде әуе десант әскери құрамында болу екінің біріне бұйыра бермеген. Оған тек от жүректі, құрыш білекті жігіттер ғана іріктеліп алынған. Осы талап үрдісінен шыққан майдангерлердің бірі қостанайлық Қасымхан Алдабергенов. Отан үшін қару асынып бейбіт өмірде қолына қалам ұстаған ардагерге президенттің құттықтау хаты табыс етілді. Осы бір салтанат сәтке өңірдегі тілшіміз Мағауия Қалиев куә болды. Қасымхан Алдабергенов қан майданның қызып тұрған 1943 жылы соғысқа аттанды. Ол сол кезде небәрі 17 жаста. Бозбала оқу-жаттығу кезінде алғырлығымен көзге түсіп, әуе десанты гвардиясына қабылданды. Талай рет жаумен бетпе-бет келіп айқасқан. Сол сәтте рухтың мықтылығы, бірлігіміздің беріктігі айқын көрініс тапты дейді соғыс ардагері. Шымкенттің бір жігіті болды. Онда ПТР противотанковое оружие. Сол ең келіп қалған танкіні жарылғыш оқпенен сенәтпен берген кезде, оның бір қиты қалды жанды да кетті. Сонда жаңағы жігіт үш бүтірік өліп, малда соқын құрып, малда отырып, қазақшылап. Екі зетін сабалап, алақай, алақай деді. Мені сонда біз 19-дағы баламыз ғойды. Ұлы жеңістің, анау бір тамшындай. Қасымхан ата қанды көлек достарын еске алып, от пен оқтың ортасында айтылған серттерін жырға қосады. Қазақтың қара домбырасын қасына серік еткен өнерлі жан, айтыс жыраулық өнердің жандануына сүбелі үлес қосты. Облыстық газетте ұзақ жыл тілшілік қызмет атқарды. Таным тағылымы мол, өлең жинақтары жарық көрді. Кеудесі қазыналы қария биылғы елбасының жолдауын жарқын болашаққа бастар жол деп біледі. Нұрлы жол бағдарламасы бұл кәдімгі елдің халықтың бойына жүгіретін тамыр, қан тамыры. Бүкіл даланың үстімен өтетін темір жол болсын, автожолдар болсын, Сахараның бойына қан жүгіртеді. Халық жаңа орынға мекендейді. Мал өсіреді, өнім өндіреді. Президенттің ең бірінші бастап, осында тапсырма бәрі әкімдерге берілген барып, Елбасы құттықтауын Қасымхан ата өміріндегі ерекше сый дейді. Келер жылы 90-ға келетін қарт жауынгер әлі де ел өміріндегі талай игі өзгерістерге куә болатынына сенімді. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай.